Бізде мынандай су бар. Иә, бүгін мен туған күнім, мен алтыға толдым. Бәрі мені құттықтады. Қандай сыйлық, қандай сыйлық берген көргіңіздер келеді ма? Бірінші суретімізді қарап алыңдар. Біз мынандай суретті бояп боламыз. Аяр, мен міне. Мен сені беру. Мен өткен сен туған күн. Міне мынандай. Қалам. Тамам. Енді Қазір бірінші мен мынандай. Қазір ішінде не бар екенін көрсетейін. Сендер көздеріңді жұмып тұрыңдар. Так. Мына блокнот фломастер. Так. И ручка. Болды ма? Жоқ. Бәрін листік қойдық қой бұны. Так. Ана қойып тұршы. О, сумка шықты, бірақ ішінен не Иә. шыққан? Мен блокнот. Мә, достар, мына қанша үлкен, қарасаңыздаршы, гүл, көрсетші. Жоқ, ол жерде емес, ана жерде жазылып тұрады. 24, 42 емес, 24. Так. Так. Бүйтіп енді алдымызға емес, мына жерге. Иә. Аяғын қалсын қойшы, біз көрінбей қаламыз. И мынандай. Так. Шашайық. Кукла Барби. Иә. Вау! Бұны бояндыратын ғой. Бояндырады мына кукланы. Қазір ішін көрейікші бірінші. Так. Так, қазір мен көрсетемін сіздерге. Міне. Жаңағы бояғанымыз. Да. Сіздерге ұнайды ма? Мен қазір қояйын қайтадан орнына. Да. Қайтадан ойнай. Дұрыс көрсетпе.